Сәлем баршаңызға. Мында менде бугенвилия деген гүл. Бугенвилия гүлін гүлдеп бастайын деп тұр. Енді қазір удобрение беретін боламын. 3 жерден гүлдеп тұр. Мына жерден и мына жер 3 жерден гүлдеп бастап жатыр. Мына жақтарынан жапырақ ашып, почка оянып жатыр. Енді қайтып гүлдеттім. Не істедім, сол жайлы айтып өтейін. Негізі бугенвилия гүлдерін күздің күні немесе көктемде кесіп тастайды. Күздің күні кесіп тастаған болатынмын. Күздің күні кескеннің бір зияны дейміз ғой, жаңағы кемшілігі күздегі жаңағы атроскаға тамырлатуға қойған атроскаларымыз тамырлау, ұзақтау, қиындау болып кетеді. Себебі күзде күн қысқа, жарық жеткіліксіз. Ал көктемде кесіп тастайтын болсақ, ертегі көктемде осындай уақытта кесетін болсаңыздар, мынандай атроскаларын тамырлата аласыздар. Себебі күн қысқа, күн ұзақ, көктем күн жылы болғандықтан тез тамырлайды. Көктемде барлық гүлдер оянады ғой. Соған қарамай мен күзде кесіп тастаған болатын, яғни қыстай демалдырдым. Қалай демалдырдым? Тек қана су құйып отырдым да, удобрение құйған жоқпын. Ешқандай удобрение құйған жоқпын. Енді қазір көктемде екі түрлі удобрение құяйын деп тұрмын. Яғни гүлдетуге арналған оятамын бұны. Алдында бір рет құйған болатынмын. Енді гүлдеп бастады оян. Енді екінші рет қазір сіздерге не құйып, жаңағы гүлдеткенімді көрсетейін деп жатырмын. Ең бірінші күзде демалтуға жібердім, кесіп тастадым. Ал көктемде құятын удобрением, яғни қазір көрсетейін, ыңғайлап тұрғызып қойайын, сіздерге видео түсінікті болу үшін. Банкаға кәдімгі бөлме температурасында тұрған тоңдырылған жылы су, ешқандай қайнаған ыстық су, мұздай су емес. Бугенвилиялар күн түсетін терезеде жақсы өседі. Енді осыған екі түрлі витамин берем, яғни жаңағы гүлдегенге арналған күш керек ол гүлдеуге. Соны берем, одан кейін мынау өткенде жасаған бананның қабығын кептіріп қойған болатынмын. Кепкенен кейін блендердан өткізіп, осындай ұнтақ жасаған болатын. Енді бұл бананның қабығының бойында калий болғандықтан гүлдегенге жақсы, сонда шапка болып бугенвилия гүлі әдемі гүлдейтін болады суреттегідей. Сол үшін гүлдеу үшін күш керек және гүлдері ұзақ тұрады, түсіп қалмайды. Негізі бугенвилия гүлдері витамин жетіспесе, күн жетіспесе тез түсіп қалады. Мынаның бойында да калий, витамин құрамында фосфор барлығы бар, жазылған. Бұл көктемде гүлдегенге арналған. Құйсаңыздар болады. Мына бір чайный ложканы 1 литр тоңдырылған суға еземін. 1-2 сағатқа жылы жерге қалдырып қойып қойсаңыздар да болады, осынышы тұнбаны. Сөйтіп құя берсеңіздер болады. Мына жақсылап араластырып алып, болмаса мынандай гүлдеріңізге, гүлдемей тұрған гүлдеріңіздің түбіне, енді мен өзім нәтижесін көргеннен кейін сіздерге көрсетіп жатырмын. Ешқашан нәтижесі жоқ нәрсені көрсетпеймін. Міне, бір қасықты алып, топырағына осылай шашып шығып, топырағына араластырып, ары қарай суғара берсеңіздер де болады. Болмаса осылай суға араластырып, 1-2 сағат қойып, осылай гүлдерді суғара берсеңіз болады. Мен енді өзім тәжірибемнен өткізіп көргеннен кейін сіздерге көрсетіп, және өзімнің гүлдеріме құйып көрсетіп жатырмын. Әйтпесе нәтижесі болмаса, шіріп кететін болса, шыбын жерге қаптап кететін болса, мен өзімнің гүліме құйып осылай көздеріңізше жасап көрсетпеймін ғой, рас па? Сондықтан бұл бугенвилия гүлдетудің өзімнің тәжірибемдегі. Күзде кесіп тастайым, демалып алады, көктемде осылай жайнап гүлдейтін болады бұйыртса. Енді оянып жатыр ғой мына жерде почкалары гүлдеуге, жапырақ ашуға. Осыны құямын, одан кейін екіншісі. Қазір екіншісін көрсетейін. Банка, тұндырылған су бөлме температурасында.
1,5 литрға 10 миллиграмм деп жазылған. Ал мен бұл жерде 1 литрға 5 миллиграмм құятын болам. 5 миллиграмм мына жерде өзінің сызығы бар. 1 чайный ложка мен есептесеңіздер болады. Болмаса. Егерде осындай крышкасы жоғалып қалған болса, үйде удобренияларыңыз. 5 миллиграмм 1 чайный ложка болып шприцпен пайдалансаңыздар да болады. Оны осылай жақсылап араластырамыз да құя береміз. Бұйыртса алда гүлдеген тағы да көрсетіп тұратын болам. Мына. Осы екі жолмен гүлдетсеңіздер болады, және көктемде міндетті түрде осыны гүлдемей тұрған гүлдеріңізге қолданасыздар. Себебі бұның көктемде гүлдерге күш береді, оянып жатқан кезде гүлдерге күш керек. Сонымен қатар жаңағы гүлдемей тұрған гүлдеріңіз неғып гүлдемейді десеңіздер, күтімі бәрі, горшогы тар, бәрі дұрыс болса, осындай калий беріп көрсеңіздер болады. Құрамында калий бар. Жаңағы болмаса дайын сатады калий деген, калий фосфат деген. Соны алып құйсаңыздар да болады 2 аптада бір. Сол менің бугенвилия гүлін гүлдету нәтижем. Күтіміне келетін болсам, жаңа күн түсетін терезе қоямыз. Міндетті түрде бугенвилия қысы жазы күн түсетін терезеде тұра береді. Тар горшок керек. Горшокқа толған кезде бір жаманы бұл бугенвилияны жапырақ көп тастайды, гүл тастайды, сәл-сәл мусор жасайды. Мен горшокқа әти ауыстырмай жатырмын. Уақытша андай горшокта қоямын. Себебі менде постоянно жазда да күзде де күнде тұратын болғандықтан аққаш болып прям күнге іріп сынып кетіп жатыр да. Сондықтан осындай транспортировочный горшок қойып қойғанмын. Күн түсетін терезеде тұратын бугенвилияға бүйтіп қатты горшок тез шіріп кететкен. Сол күтімі суды қатты толық құрғатып барып құям деп айта алмаймын. Кішкене бір түп жағында дымқылдық болған кезде құя бастаймын. Себебі бұлар сәл шөлдеп қалса, шөлдікке шыдамайды, жапырақ гүлін тастап жібереді. Күн түсетін терезе қысы жазы тұра береді. Енді бір қатты 40 градус ыстық болып жатса, енді алып тастауға болады. Жапырақтарын күйдіреді ол уақытта. Негізі күнді жақсы көреді, жылы жерді жақсы көреді. Қыстың күні жылы терезелеріңізде тұрса гүлдей береді. Егер демалтамын десеңіздер, салқын терезеге қойып, осылай су құймай кесіп, су құясыздар ғой, бірақ аз-аздан құйып, витамин бермей, салқын жерге қойсаңыздар болады. Көктемде осылай жақсы пышный гүлдеу үшін витамин беріп, күн түсетін терезеге қойып, күзде кесіп, көктемде де кесуге болады, ерте көктемде. Мынандай кескен кезде мынандай жолақтарын кесіп тастап, мынандай қалың жерлерін қалдырасыздар. Атруска мынандай жіңішкелеу жерлерінен аласыздар. Тамырлатқанда осындай жерлер жақсы тамырлатуға. Сол менімен видео тамашалағандарыңызға рахмет. Осындай тыңайтқыш қолданып жүрсеңіздер, сіздерде бугенвилия қалай гүлдейді, нәтижелеріңіз болса, видеоның соңына жаза кетіңіздер. Мүмкін біреуге пайдасы тиіп қалар. Қош сау болыңыздар.